Бері қараңыз, сізге ғылымның құдіретін көрсетейін. Бір парақ ақ қағаз оңай тұтанып кетуі мүмкін. Қағазбен шыны аяқты орап, оны қайтадан жалынға жақындатқанда, ақ қағаз тек қарайып қана қалады. Бұның қандай принцип екенін білесіз бе? Шыны ыдыстың түбін тесуге тырыссаңыз, бір ұрғаннан сынып кетеді. Ал егер ыдысты суға салсаңыз, онда мінсіз дөңгелек тесікті оңай жасауға болады. Бұл судың амортизациялық күші. 3 стаканға әртүрлі деңгейде су құйыңыз. Оны 4-ші стаканға қалай тең бөлуге болады? Тек су толтырылған иілген түтікшені стакандардың ортасына қою керек. Судың барлық стакандарға бөлінгенін көресіз. Бұл судың сифон құбылысы. Ақ көрсеткінің алдына шыны аяқ қойыңыз. Стаканға таза су құйыңыз. Көрсеткінің кенеттен таңқаларлық түрде бағытын өзгерткенін байқайсыз. Бұл дөңес линзаның кескіндеу принципі. Бір парақ ақ қағаз заттың салмағын мүлдем көтере алмайды. Егер ақ қағазды осындай толқын тәрізді етіп бүктесеңіз, содан кейін оны стакандардың үстіне қойыңыз. Ақ қағаз стаканның салмағын көтере алады. Тіпті ішіне су құюға да болады. Бөтелкеге жаңа ғана қайнаған жылы су құйыңыз. Бөтелкенің қақпағын жабыңыз. Содан кейін бөтелкені төңкеріп қойыңыз. Бөтелкенің түбіне мыс кесегін қойыңыз. Бөтелкедегі су кенеттен қайнай бастайды. Мақта таяқшасын ақ сірке суына батырыңыз. Ағазға айтуға батылыңыз бармайтын сөздерді жазыңыз. Содан кейін оны жалынның үстінде қыздырыңыз. Жазылар біртіндеп көріне бастайды. Бұл көрінбейтін жазудың ғажайыбы. Сыра бөтелкесінің қақпағынан кішкентай тесік жасаңыз. Сыра бөтелкесін бірнеше рет ұрыңыз. Сыра тез арада сыртқа шашырайды. Бұл атом бомбасы. Үстелдің үстіне 2 стаканды қатар қойыңыз. Ортасына шар қойыңыз. Шарды күшпен біртіндеп үрлеңіз. Ол 2 стаканды оңай көтеріп алады. 2 шанышқыны бір-біріне айқастырыңыз. Ортасынан бір тіс шұқығышты өткізіңіз. Содан кейін оны басқа тіс шұқығыштың ұшына қойыңыз. Ол таңқаларлықтай мінсіз тепе-теңдікті сақтайды. Тіпті айналдырсаңыз да құламайды. Суға толтырылған шардың бетіне жабысқақ таспа жабыстырыңыз. Ортасын тесіңіз. Аққан су сиқырмен қатып қалғандай көрінеді. Бұл әйгілі ламинарлық ағын құбылысы. Мұздатылған стаканның түбіне мұздай суды баяу құйыңыз. Мұқият қараңыз. Мұз тауы біртіндеп көтеріліп келеді. Бұл судан тау жасау. Шыны бөтелкенің корпусына мақта жіпті бірнеше рет орамыз. Жіптің үстіне аздап спирт құйыңыз. Жіпті жағыңыз. Біркелке қыздырғаннан кейін оны тез арада мұздай суға салыңыз. Жылылық ұлғаю мен сығылуды пайдалана отырып, шыны бөтелкені оңай кесуге болады. Кішкентай құтыға жартылай су құйыңыз. Су құйыңыз. Саусағыңызбен құтының аузын бітеңіз. Оны үлкен бөтелкенің ішіне төңкеріп салыңыз. Қақпақты мықтап жапқаннан кейін бөтелкені қысу арқылы құтының жоғары көтерілуі мен төмен түсуін басқара аласыз. Бұның қандай принцип екенін білесіз бе? 2 стаканның ортасына шприц қойыңыз. Лазер сәулесімен түбіндегі су тамшысын бағыттаңыз. Сонда сіз микроскопиялық әлемді көре аласыз. Сіз қарапайым микроскоп жасап шығардыңыз. Саусағыңызды таза суға батырыңыз. Стаканның жиегін ырғақпен ысқылаңыз. Қарсы беттегі стаканның үстіндегі тіс шұқығыш кенеттен таңғаларлықтай қозғала бастайды. Бұл дыбыстың резонанс құбылысы. 2 күлтті алыңыз. Оларды мыс сыммен орап қосыңыз. Оларды батареяның оң және теріс полюстеріне сәйкесінше қойыңыз. Пенопластты кесетін электрлік пышақ. Осылайша дайын болады. Бұл кедергі заңы, кішкентай ғылыми тәжірибе, үлкен ғылыми ақиқатты қамтиды.